Амансыздар ма, ардақтуу өмір, денсаулық хабары тікелей эфирде өз жұмысын бастады. Жүрегіңіз айнып, ішіңіз өтіп, тоқтаусыз ауырып жатсаңыз, немесе денеңізде қызу байқалып жатса, біздің бүгінгі тақырымыз осы дертке байланысты болмақ. Яғни энтеровирусты инфекция. Бұл неден пайда болады, оның емделу жолы қандай, қайтпек керек. 53-472 тікелей эфирдегі байланыс телефонымыз, сұрақтарыңыз болса, дәрігерлерімізге қойып үлгерсеңіздер болады. Тақырыпқа орай студиямызға келіп жайғасқан қонақтарымызбен таныстырып өтейін. Бүгін бізде қонақта Шымкент қалалық жұқпалы аурулар ауруханасының бөлім меңгерушілері Жабекенова Гүлжан Даниярқызы, сонымен қоса Бижанов Мұхан Сламханұлы. Студиямызға қош келдіңіздер. Саламатсыздар. Жаңа ғана айтып өткен энтеровирусты инфекция дегеніміз не? Жалпы оның жіктелуі қалай болады? Оны қалай түсінеміз? Осыдан бастайықшы әңгімеміздің ауаны. Энтеровирусты инфекция дегеніміз ол мына энтеровирус қоздырғышынан туындайтын полиморфты клиникалық белгілермен сипатталатын жұқпалы аурудың бір түрі. Бұл энтеровирустар қоздырғышы ол Коксаки вирусы. Коксаки бұрын Америка Құрама Штаттарында осы Коксаки қаласында 1950 жылы осы клиникаменен ауырған науқастар шығып, сол науқастарды зерттей келе осы вирус сол кезде табылған. Соған қатысты сол қаланы аты қойып, Коксаки вирусы деп аталып кеткен. Ең бірінші негізгі ошағы? Ошағы, иә, сол Америка Құрама Штатында бірінші ошақ сол жақтан шыққан. И сол жақтан тарады десе болады. Бұл неден болады? Экологиялықтан ба, әлде ауа райының жалпы жаз күз айларында қозатын вирус инфекция ғой, иә? Неден пайда болады? Алғашқы белгілері қандай болады? Бұл энтеровирустың өзі, жаңа айттым, Коксаки вирусы, оның сыртқы ортада оптималды температурада тұрақты келеді, төзімтал келеді. Сондықтан бізде қазір жиі жаз және күз айларында мына сыртқы ортаның температурасы жылы кезде көп кездеседі. Себебі сол кезде олар өршиді, сол кезде тұрақты болады, олардың жаңағыдай өмір сүруіне қолайлы жағдай туады. Сол себепті осы жыл мерзімінде осы вируспенен ауыратын науқастардың саны көбейеді. Ол бізде жылда болып тұратын вирусты ауру, сосын бұл тек қана бізге емес, бүкіл жер бетіндегі елдерге тән жұқпалы ауру. Ол бізде емес, басқа елдерде осы жыл маусымында кездеседі жиі. Тіпті биыл ерекше көбейіп отырған сияқты. Кішкентай сәбилерді қарасаңызда бір үйден мысалға іш өтіп басталады кейбір балалардікі. Бір үйден біреу бастады ма, түгелдей жаппай ауырып жатқандар бар. Негізі бір-біріне дереу жұғатын жұқпалы ауруға жатады ма бұл, қалай болады? Иә, бұл мына ауа тамшы арқылы жұғатын ауру. Сосын барып нәжіс ауыз арқылы жұғатын вирус. Сондықтан бұлар бір-біріне жұғу тез. Өткенде айтып тұр ғой, ауа тамшы арқылы деп. Если бір отбасында бір кісі ауыратын болса, оның айналасындағы ауру мүмкін. Себебі бұл жұқпалы ауа арқылы жұғады. Одан кейін бұл вирустар көбінесе мына суда, нәрісте, топырақта, сосын барып азық түлік тағамдарында ұзағырақ сақталады. Осы оптималды температурада ұзағырақ сақталады. Сондықтан, если мына жемшекте жөнді жуылмаса, су қайнатылмай ішілсе, сосын барып ашық су қойнауларында, мысалға жаздың күні мысалы бассейнге адамдар көп шомылады, балдар шомылады, сол кезде жұғу жаңағы несі коэффициенті жоғарылайды. Көрсеткіші жоғарылайды. Иә, көрсеткіші жоғарылайды. Сол себепті осы маусымдарда, жыл маусымында адамдардың жаңағы ауру адамдардың саны көбейетін сол себепті. Бірақ бұл бізде жылда кездесіп тұратын жағдай, ол осы маусымға тән осы жұқпалы ауру. Маусымдық ауру дейді. Жалпы қазіргі таңда осы Шымкент қаласында жұқпалы аурулар ауруханасында дәл осы вируспен келіп түскен балалар немесе ересектер көп пе? Көбінесе балалар, кіші жас балаларды көбінесе кездеседі. Ересектер гигиена сақтағаннан кейін сәл болса да көрсеткіштер төмендеу, балаларда жиі кездеседі. Ол асқынған түрлерімен келуі мүмкін. Дене қызуымен келеді. Одан ары герпангені өзінің классикасына байланысты оларды бөлінеді. Герпангені ол тамағының қызаруымен визикалық бөтпелермен келеді. Әйтпесе және сонымен бірге экзетемалар үстіне сип бірге қосылып шығуы мүмкін. Бұлардың асқынуы, бұл жәндегі
инкубация кезеңіне де байланысты. Инкубация бірінші үшінші күндегі кезде, және қызба дені қызуымен, кейін қосымшаға қосылып атса, жәндегі денесіне және бөртпелі шығуымен, және ағы басыла жәнеде болып атса, жәндегі сирозды менингитке айналып кету мүмкін, және жеті менингиттегі, бұл жәндегі айтып кетеміз, бұл энтеровирус инфекциялар, жәндегі орталық жүйесінің зақымдауы мүмкін. Бұл шығыттердің, бұл барлық органдарға зақымдайды. Себебі бұл жәндегі және сілекейме аға ішек жолына түскеннен кейін, одан кейін қан жүйесіне сіңгеннен кейін ары қарап, ол жағы гематогенді жоқ, қан жолда арқылы таралып, жәндегі сирозды менингиттерге сондай алып келеді. Енді бұл көбінесе балаларда тән, ересектерде де кездеседі, бірақ көбінесе балалар. Әсіресе бала бақшалардан жұқтырып келіп жатады, балалар. Одан мектеп жасындағы балалар, 4-ші класс бітірген балалардың арасында да осы 10 жасқа дейінгілерде жиі ұшырап отыр. Бұның қауіптілігі бар ма? Қауіптілігі бар. Қатты қауіпті деп, одан бірден мысалы кейбірі кәдімгі тұмаумен шатастырып жатады. Да. Немесе тамақтан уланып қалды деген бір күдік болып жатады. Бұл энтеровирус инфекция және клиникасы бір-біріне сәйкес келеді, және ішек ауруларымен де және респираторлы вирус инфекцияларымен де. Олардың барлығы дене қызуымен, көтерілуімен, құсумен, интоксикация болғаннан кейін құсумен бірге жүргеннен кейін бұны диагноз қоюда шатастырулар көп болуы мүмкін. Соған байланысты енді оны дифтианозика врачтар өзінің мамандарымыз дифтианозика жасап, қандай не болып жатқан мамандар қоя алады. Оны жеке адам вируспен де және де сіз айтпақшы вируспен де шатаса, ішек жолдарының инфекциясымен жүреді. Бұл жәндегі кілегі ішек нелерін зақымдайды деді ғой. Соның жәндегі ішін өтуімен де жүреді. Сол кезде сонымен ішек аурулармен шата не болуы мүмкін. Соған байланысты маманға неған дұрыс, не болса да қаралып, уақытылы келіп, не болып тұрса, бұл ауырды жеңуге болатын ауырлар. Негізінен бұл вирусты инфекцияны жаңа қоятын дәрігерлер, инфекционистер. Себебі жаңа айттық қой, вирустың бірнеше түрі бар. Энтеровирустан басқа мысалы осыған ұқсас кет, ротавирус деген бар, грипп бар, осы респираторлы вирусты инфекциялар бар, сосын жаңағы ішек инфекциясы бар. Олардың бәрі клиникасы бірінен ұқсас келеді, бірақ олардың айырмашылығы бар. Сондықтан ол енді маман бұнда ажырататын бұл ауруларды, бұл инфекционистер. Бірден жалпылама көзбен өз бетінше диагноз қоюға болмайды. Сондықтан біз мына халыққа айтатынымыз, тұрғындарға айтатынымыз, ол ауырған кезде бірден аймақтық дәрігерге қаралу керек. Міндетті түрде дәрігер қарап, сөйтіп дәрігер үй жағдайында емделатын болса, өзі ем тағайындайды. Если ол үй жағдайында емдеуге болмайтын ол жағдайда болса, оны ауруханаға жолдайды. Қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирде жұмыс істеп тұрмыз. 53-94-72 бүгінгі тақырыпқа орай қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Біздің бүгінгі тақырыбымыз энтеровирусты инфекциялар. Жалпы қарапайым тілмен айтқанда, сіздің балаңыз дене қызуы көтеріліп, немесе іші өтіп мазасын алып жатса, оның ем-домын сұрағыңыз келсе, бізге хабарлассаңыз болады. Ары қарап жалғастырсақ, Мұхансалам ханым, жаңа айттыңыз, арнайы диагностика жасау арқылы дәрігерлер диагноз қояды. Ол диагностика қалай анықталады? Арнайы лабораториялық тексеру жүргізіледі ме? Әлде қан тапсырады ма? Қалай болады ол? Бірден емханаға бару керек пе? Әлде жұқпалы аурулар ауруханасына алып бару керек пе? Енді барлық дәрігерлер бұл энтеровирус инфекцияның бәрін хабардар, ол кісілерді диагностика жасап анықтауға болады. Ал және асқынулары болып жатса, жәндегі ол және үйлік жағдайда көнбей жатса, онда арнайы маман инфекционист дәрігеріне қаралған дұрыс. Инфекционист дәрігер келгенде оның және клиникасына, және жоғарыда айтып өттік қой, және клиникасына байланысты оны ажыратып, кейін лабораториялық көрсеткіште тағайындаймыз. Энтеровирус инфекцияда оны анализден тағайындаймыз, энтеровирусына құрып аламыз, және қалпак пассивін алып тексереміз, соның қорытындысына қарап және емдер нелі тағайындалды. Дифтианозика қазақстанда күрделі не дифтианозика жасау керек науқастардың жәндегі шатастырады, көп шатастырады дәрігерлер. Кишечный инфекциямен жәндегі энтеровирусный инфекциямен көп не алады. Сол үшін нәжі болса, жәнде асқыну болмайды инфекциямызге қаралған дұрыс. Барлық жәнде жергілікті емханаларда инфекциямыз дәрігер кез кабинет болады, кабинет инфекционист кабинеті бар. Ол өзімен арнайы учаскалық дәрігер
неғамасы, сол кискамен жолдауы болады. А инфекциясы тәйі оны диагностика жасап, ажыратып, диагнозын тура қойған диагноз, ауыл тез жазылып кетеді, өзін емі тағайындалыса. Осы жерде мен Мұхан Саңқамшы тоқтыры жөрейін, лабораторлық зерттеу ғой сіздің қазі қойып атқан сұрағыңыз. Бұнда лабораторлық зерттеуде серологиялық бізде әдісі бар, сосын вирусологиялық әдісі бар. Серологиялық әдісінде иммуноферментті анализ деген бар. Сол арқылы біз анықтаймыз. Сосын вирусологиялық анализде онда қанын, ликвірін, нәрісін аламыз. Ликвір деп отырғанымыз, жаңа менингит шыққан кезде біз жұлыннан сұйықты алып, соны тексереміз. Сол арқылы анықтауға болады. Нақты энтеровирус бар жоқ деп. Асқынуына байланысты. Жалпы бұл дерттің өзі дер кезінде дәрігерге бармаған жағдайда қанша уақыт аралығында жүреді? Мысалға көбінде байқап жүрміз, дәрігердің алдына баруға көбінде құнттамайтын азаматтар көп. Шын айту керек, кейбірі уақыт таппайды, кейбірі балабақшасынан баласын алып үлгермейді, екі күн, үш күн оздырып алады. Бұл қауіпті емес пе деп сұрағым келген ғой. Қауіпті. Әсіресе мына жас нәрестелерге өте қауіпті. Себебі жас нәрестелер мына бұл инфекция негізі дене қызуының жоғарылауымен басталады. Дене қызуы 39-40-қа дейін көтеруі мүмкін. Бірден дене қызуынан басталады? Иә, дене қызуынан басталады. Ең бірінші көзге түсетін белгі ол интоксикация, температура. Бала әлсірейді, мазасызданады, құсады, лоқсиды. Ондай кезде балдарда жоғары температура кезінде бала тырысу белгісі де болуы мүмкін. Ол балаға өте қауіпті. Себебі тырысу белгісі кезінде балада тыныс жолын тоқтау, одан кейін жүректің тоқтап қалуы мүмкін. Жедел жәрдем бірден шақырту керек пе мұндай жағдайда? Әлбетте, жедел жәрдемді бірден шақыру керек. Немесе бірінші жаңа көмекті үйде көрсетуге болады. Баланы бір қырынан жатқызу керек та, оны тыныштандыру керек. Ол сосын кішкене мына тілі арманға кетіп қалмау керек, сол себепті басын бір қырынға жатқызған дұрыс. Шалқасынан жатып, ол даже тырысу кезінде құсып, құсығына тұншып қалуы мүмкін бала. Сондықтан ондай жағдайға жеткізбеу үшін жаңа баланың несін положениесін сол бір жаққа жатқызып онда асқынуларға келмеу керек те ләжі тез қаралса онда асқынуы болмайды ол инкубол және айтуында докторда айтады күлзондайнамын айтады дұрыс инкубациялық кезеңіне де байланысты инфекция организмге түскен кезде өзінің әрі инкубациялық кезеңде өтеді сол инкубациялық кезеңі жаңа доктор айтпақ жаңа дене қызуымен өтеді адам одына қалып жәндегі балада интоксикация бола бастаған әлсіздік, құсу нелер уже қосыла бастайды. Ал сол инкубациялық период кездерінде дер кезінде дәрігерге қаралмаған кезде уже асқынулар өтеді, және айтпақшы, және тырысулар болады. Одан не болса, және үлкен ересектерде бізде менингиттер болады, уже орталық жүйке жүйесіне әсер ете бастайды. Балдарда және миология болады, бұлшықеттерде әсер ете бастайды. Ішкі органдар бәрін зақымдай бастайды, және іші өту қосыла бастайды. Сол инкубациялық кезеңдерінде және өту кезеңіне байланысты бұл ауырлардың және көрсеткіштері және көрінуі клиникасының көрінуі соған байланысты ләжі болса дер кезінде және бірінші қандай ауыр болса дене қызуымен басталады сосын кез келген мына нәрестелердің арасында бізде қазір жиі кездесіп жатқан ол энцефалиттер вирусты энцефалитке әкеліп соғады асқынуы ол да өте қауіпті себебі бұл ауру энцефалит кейін жазылған күнде де өзінің қалдықты белгілері қалуы мүмкін жаңағы гемипарез парапарез ретінде қалып кетуі мүмкін да сондықтан ол асқынулар уже толықтай емделмей қалған жағдайда да жоқ толық емделгенде де сондай қалдық қалуы мүмкін неврологиялық жағынан да сол себепті біз айтатынымыз алғашқы симптомдар пайда болғаннан бастап дәрігерге қаралу қажет енді бұл ауруға шалдыққан жас бала немесе ересек азаматтар делік сол келесі жылы да, немесе алдағы уақыттарды да сол аурумен қайта ауруына бейім болып қалады ма? Ағзасы қандай? Енді ағзасы қайта ауруға бейім деп айта алмаймыз. Бірақ ол бір ауырған адам қайтып ол аурумен ауырмайды деген ондай жоқ. Себебі бізде мына энтеровирустың өзінің типтері бар. А тип, Б тип, коксакидин. Сосын ол типтерінің өзінше серотиптері көп. Мысалға А тебінде 23 серотип болса, Б тебінде 6 серотип бар. Мысалға бір түрмен ауырса биыл, келі жылы басқа түрмен де ауыруы мүмкін. Яғни өзгеріс. Иә, өзгеріп тұрады жыл сайын. Сондықтан ол бір рет энтеровирус инфекциямен ауырды, енді ауырмайды деген ондай ұғым болуы мүмкін емес ол. Ауа арқылы жұғады дедіңіздер иә? Ол кез келген адам қазір енді сақтана алмайды ғой. Тұмау болып жүреді, тұмау болып жүргеннен кейін иммунитет әлсірейді. Енді кез келген адам
Мұны жұқтырып алу мүмкін? Мүмкін, мүмкін. Қаз ол көпшілік ортада, қаз қалқы противопортын неғанды, ол өсуі, және көпшілік ортада тез вирусын таралуы. Оны болмайды деп айтамайды. Ол ересектерде де, жәндегі балаларда да. Ересектер енді, сәл болса, гигиена, тазалық сақтайды, терезелен ажырайды, отқан жерін сәл желдеді. Балы оны неғаламайды. Балы көрінесе, бұл ауырымын және балылар неғалады. Сәрдіп шегетті. Ал ересектер жәндегі ауырып, имитет түскен жағдайды жұқтыру мүмкін. Сол көрсөз кішіне байланысты. Енді бізде мысалы балалар арасында жиі кездестейміз, оның себебі бала жаңа бала бақшаға барады. Ол кезде орта балалардың бәрін көп оқшауланған жері. Бір бала ауырып кетсе мысалға, бір топта мысалы бірнеше бала уже сол ауырып жұқтыру мүмкін. Одан кейін қанша уақыт аралығында жүреді бұл? Мектеп. Мысалға біреуі бір жұқтырды, екіншісіне жұғатын уақыт аралығы. Мысалға қызылша ауруы деп айтамыз ғой, енді қазақша тілмен айтқанда. Сол бір аптаның аралығында бәрібір сол бала бақшада 10 балаға да жұғып шығады. Сол сияқты мұның да уақыт аралығы жиілігі бар ма? Инкубацион және кезеңі ғой бұл. Сол бұнда да сол 2 күннен 4-5 күнге дейін сол аралықта жұғуы мүмкін. Одан кейін жаңа мектепте де мысалға, мектепте де бір бала ауырып барса, мысалға сыныпқа, онда да уже 30 шақты бала уже зақымдалу қаупі бар. Сондықтан біз қазір мына көрермендерге айтатын кеңесім, если бала ауырып жатса үйде мысалға, оны балабақша апарудың қажеті жоқ. Оны үйде алып қалу керек. Яғни үйде. Үйде қарап, үйде жағдайын жасап, аймақтық дәрігерді шақырып, емін алу қажет. Ол дене қызуы көтерілген баланы балабақшаға апарудың қажеті жоқ. Одан кейін дене қызуы көтерілген баланы мектепке жіберудің қажеті жоқ. Ол да үй жағдайында болу керек. Себебі басқа балдарды жаңағыдай ауру жұқтырмас үшін бір жағынан екінші жағынан ол бала уақытылы өзінің емін алу үшін. Бұл ауруды жұқтырмау үшін алдын ала жасалынатын екпенің түрлері болады ма? Бұған арнайы екпе энтеровирусқа жоқ. Онда екпе болған емес. Бірақ алдын алу жолдары бар. Ол алдын алу жолдары, мысалы жайтты қой, бұл су қойнауында көп ұзаққа сақталады. Сондықтан суды қайнатып ішу керек. Қайнатылмаған су ішпеу керек. Одан кейін мына жеміс жидектердің сыртында да кездесуі мүмкін. Сондықтан оларды жақсылап жуып жеу керек. Кейбіреулер сыртқы қабығын ашып жейді. Жоқ. Кейбір дәрігерлер айтады, бүкіл дәрумендер сыртқы қабығын ашу ол міндетті емес. Оны жақсылап ыстық сумен бір жуса болды. Микробтар кетеді. Басқа да үйді тазарту, хлорлап жуу деген секілді. Ол гигиенаға жат, жеке гигиенаға сақтаса, ол бұне бар. Ес сонымен бірге жаз айларында балалар шомылға барады. Шомыл солы көзі. Мысал үшін жаз айларында шомыл бір бассейнге түссе, ол көпшілік қой көрді. Бассейнге түскен кезде сол жерде вирус, мысал үшін сілекеймен жаңа айтты ғой жол жолы. Сілекеймен түшкірген кезде, суға түскен кезде, сол жерде оның энтеровирус инфекция көбеюі ортасы жақсы. Кейін басқа балаларды шомылған кезде уже таралуы көбейе бастайды. Бізде көп жаз айларында сондай немен көп болады. Мысалы шомылғаннан кейін уже бір семьяны бірге бассейнге барып келгеннен кейін сондайды көп кездеседі. Сол үшін жаңағы алдын алу керек. Профилактикаларын дұрыс жүргізу керек. Су қоймаларын тазалау керек. Бассейндер неғаннан кезде өздері несін жасайды бассейндерде. Бірақ солан алдын алу гигиена сақтау бірінші өзінде. Жалпы осы энтеровирустар туғызатын қандай қосымша аурулар бар? Қайтадан осы вирусты оятатын, жаңа айттық тек жұғат. Басқа да аурулардың салдарынан туу мүмкін ба? Соның ішінде жаңа өзіңіз айтыңыз екі түрі болады дедіңіз, соның ішінде потенциалды және қауіптілігі төмен аурулар дейді. Оның қалай түсінуге болады мұны? Оның потенциалы жоғары деп отырғанымыз, оның энтеровирусын тудыратын ауру ол асқыну ретінде жүретін. Яғни мысалға жаңа менингитте тұқой, энтеровирусты менингит. Ол мысалға организмге адам ағзасына өте қауіпті. Себебі бұнда ми зақымдалады. Одан кейін энтеровирус жаңа энцефалит. Ол да өте қауіпті. Ол да миға әсер етеді. Енді миға әсер еткеннен кейін оның арғы жаңағы, ар жағындағы уже несі, жаңағы нәтижесі жақсы болмайды. Жоғарыда айтып кеттік біз өзінің жаңағы қалдықты белгілері қалып кетуі мүмкін. Ал енді жаңағы жеңілдеу тұр дегеніміз ол жаңа энтеровирусты ангина герпетическа ангина дейміз одан кейін барып энтеровирусты ринит энтеровирусты жаңағы ішек тұр энтеровирустың одан кейін энтеровирустың экзантема дейміз бөртпелермен өтетін сосын энтеровирусты миалгия одан кейін энтеровирусты қызба болуы мүмкін мысалы ұзаққа дейін созылатын олар енді
жеңіл түрде олар адам ағзасында олар жазылады, жеңіл түрде өтеді. Арына асқынулар олар ауыр түрде өтуі мүмкін. Сонда сонда айырмашылығы бар. Емдеу курсы қанша уақыт жүргізіледі? Емдеу курсы бір апта 7 күннен 10 күнге дейін жүргізіледі. Одан кейінгі тамақтануы, немесе қайтадан балабақшаға, немесе мектепке баруы рұқсат қой. Тамақтану жағдайында арнайы бір диета сақтап, көкөністер жемей, солай сақтану керек деп жататындар да бар. Сөйту керек пе? Жоқ. Мұнда ондай сақтанғанда жаңағы жеке басының гигиенасын сақтау керек, бастысы сол. Ал мынау диета студия, диетаны асу керегі жоқ. Бірақ мына ішек формасында біз айтамыз, жазылғаннан кейін де бір екі үш күн диета ұста деп. Себебі ол жаңағы асқазан ішекпен байланысты сондықтан. А басқа түрлерінде мысалға, ана герпетический ангинасы, немесе экзантема түрлерінде, қыз ба түрлерінде оған ерекше диетаны ұстаудың қажеті жоқ. Ауырған азаматтар жекеменшік клиникаларға барып жатады. Жалпы жекеменшік клиникалар бұл дертке көмектесе алады ма жазылуына? Әлде міндетті түрде жұқпалы мемлекеттік жұқпалы аурулар ауруханасына барып солай көріну керек па? Негізі енді аурудың жаңа жекеменшік клиникаларда жаңа дифтианозика дәрігер бұл маман инфекционистің барлық дәрігер оқиды мамандық бойынша оқып жаңа инфекция қандай болады узкий мамандық бізде инфекционист ол енді ол жерде узкий мамандықта отырған жоқ ол жалпы врач отыр ол жерде жалпы дәрежелі врач отырады жекеменшік нелерде инфекционист дәрігер жоқ ол жерде ол арнайы врач жоқ та тек қана жалпылама врач терапевт болса сол дәрігерге барған кезде ол кісі ол қай уақытта келді инкубация кезеңіне де байланысты клиникасы анық көрініп тұрса ол дәрігер айыра алады мысалы үшін менингиттің асыл жем түрлерінде менингиттіңде не құры жәндегідей қыз ба түрінде температурамен келіп жатса оны дифтианозға жасау қиынға түседі ол науқасқа врачқа сол үшін жәндегі ләжі болса инфекционистке қаралған дұрыс өзінің жергілікті жерде инфекционист бар мамандықта отқан дәрігерлер бар қазір мына аурухананың бәрінде мысалға кабинет инфекционистер бар кез кабинеттер бар ол жерде инфекционистер отырады кез келген неде ауруханада дәрілерді беру емделу барлығы тегін қарастырылған мемлекет тегін қымбатты көрермендер біз тікелей эфирде жұмыс істеп тұрғанымызды тағы бір мәрте естеріңізге саламыз алайда біздің хабарымыз соңына таяп қалды құрметті қонақтар бізді көріп отырған көрермендерге жалпы көпшілігі бізді экранның арғы бетінен көріп отырғанмен телефонға түсе алмай отырғандар көп болуы мүмкін немесе қайталануында көпшілігі тікелей эфирде бізге қоңырау шалып тіпті менің тікелей ұялы телефоныма шығып жататындары бар сондықтан дәл осы тұстан біз бұл ауруды нақты қалай жұқтырмауға болады оның арнайы бір жақпа майлары немесе иммунитетті күшейтетін басқа бір дәруменді қабылдауымыз керек па тағы да қосымша қандай кеңес берер едіңіздер қосымша енді қазір осы вирусқа қарсы аптекаларда мен дәріханаларда препараттар көп мысалға нәрестелерге көбінесе біз виферонды не аламыз тағайындаймыз алдын алу үшін виферон одан кейін ацикловир таблеттерін таблет күткенінде бар ацикловир одан кейін вирусқа қарсы улкарил таблеткасы бар сонысы болады сосын интерферон бұрынғы тамызатын ол да вирусқа қарсы интерферон соны қолдануға болады одан кейін жаңағы комплексный витаминдер қабылдауға болады организм иммунитетін көтеру үшін одан кейін жаңағы сақтану керек салқындаудан сосын анау адамдардың көп шоғырланған жерлеріне көбірек бармауға тырысу керек сол мүмкіндігінше иә шомылуға да сондай да профилактикаға шомылуға деп қалдыңыз иә шомылуға қазірдің өзінде қыстың өзінде шомылуға барып жүретіндер бар иә көпшілігі баламыз шынықсын суға шомылған хауызға түскен жақсы деген пікірде мысалы менің өзім де солай ойлаймын балам шынықсын деп қауіпті емес па деп жатқаным ғой сіз қазір жабық сізде қойма және бассейндегі баратын мысалы қазір қысты кезі ал жазда ашық бассейнде соған болса түсу және көрсетші соған байланысты мысалы үшін басқа жазда барлық ауырған науқастар шомылады басқа сол сілекейі жоқ жол көрсеткіш жоғарылап кетеді соған байланысты ал мемлекеттік және бассейнде жабық
Осы ол жерде жана өздерін дезинфекциясын жасап отырған өз мамандар бар. Көзөшкө сол ол жол көзөш төмөн болады ол. Бізге хабарласқан көрмен бар екен. Саламатсыз ба? Біз сізді тыңдап отырмыз. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Иә, біз мына Жібек жол елді мекенінен ғой сіздерге хабарласқанымыз. Біздің саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз, айта беріңіз, түсініп тұрмын. Мына Жібек жолы, Қарағаш ауданы Жібек жолы елді мекенінен хабарласып тұрмыз. Біздің мынау Жібек жолы елді мекенінде жаңасында инфекционный дейсіздер, мына дәрігерлердің еш несі жоқ қой, білімі жоқ қой, қайтсек болады біз. Мына кому обращаться, қалай біз не болса, бір жақсы кеңес айта алмайды, анаған жүрсе мынаған жүктейді, мынаған жүрсе осыдан жүктейді. Не істесек болады? Не істесек болады дейді. Енді көңіл толмай отыр ғой. Дәрігерлер уже көңіл толмай жатыр бұл. Мойындау керек. Шалғай ауылдарда шынында да біздегі дәрігерлердің біліктілігі тіпті жоғары деп. Жоқ, ол жерде бәрін бірдей айтпай ақ қояйық, енді сауатсыз деп бар арасында табылады. Бұрыннан келе жатқан нәрсе қазір маман жетіспеушілігі, маман тапшылығы, қазір сондай заман. Маман тапшы, өте тапшы. Оның үстіне қазір мысалға жас нәрестелер педиатрлар мысалға оларында жоқ. Мысалы соңғы осы бір 5-6 жыл ішінде, 10 жыл ішінде даже мына врач общей практики деп енді бұл солар шығарылып, иә, жас мына не балалар дәрігерлері шығып жатқан жоқ, бірақ биыл соны қолға алып мына елбасымыз қайтып иә педиатрия факультеті ашылып қайттан балалар мамандары оқытылып жатыр. Енді келешекте бұл кісілер енді ауылда, иә, қалаға келіп немесе облыстыққа жолдама алу үшін де балалар меніңше қайтадан анализін тапсырып сол жерде дәрі дәрмегін алып температурасын қайта жаңағы қызу денесін түсірем дегенше жазылып кетуі мүмкін. 5 күн бір аптаның ішінде, дұрыс қой? Ал қалада оңайырақ. Жұқпалы аурулар ауруханасына барады, дәрігерлердің барлығы көз көрген, қосымша біліктілігін арттырып отырады. Шалғай ауылдағылар қайтеді деген болады. Шалғай ауылдағылар енді сол ауылдың негізі өзінің аймақтық дәрігер болады. Енді ол дәрігерге көңіл толмаса, онда орталық ауруханалар бар оларда. Аймақтық аурухана бар. Сол жерге не қылса болады? Барып, солардың көмегіне жүгінуге болады. Жалпы дәрігер болғаннан кейін ол оды білет, бірақ жәнеде дифтеология жасаған кезде несі болуы мүмкін, постоянно инфекционный заболевание кездеспегеннен кейін ол дәрігерде төменде шығар, бірақ ол дәрігерлер де біледі инфекцияны қалай жұғу жолдарын, қалай немен клиникасы инкубациялық кезден қалай өту керегі, емі, барлығы ол жергілікті жерде біздегі келіп сабақта өтіп олар да біліктерін арттырып тұрады. Оның бәрін жаман деуге болмайды, ол дәрігерлерді. Просто енді кездескенше, бірақ енді көңіл толмайтын шығар, берген дәрігер көңіл толмаған шығар, бірақ негізі маман өзінің узкий маман жоқ енді. Сөзінің келісім негізінде ол жалпылама болған, ол жалпылама береді. Біз сияқты узкий мамандығы, біз инфекция, ол инфекция оны дәрілік бере алмайды. Көз тиді деп халық емін жасап жатыр. Иә, ол да бар. Одан да шатаспау керек дейсіздер оны. Да, да. Енді ауылда сондай көз анаған апатына уақытын өткізіп біраз жүріп қалады. Еңбегі түсіп кетіпті, іші кеуіп кетті, қызуы түспей жатыр деп көбінде сөйтіп жатады. Просто уақытты жоғалды олады кейбір, сөйтіп уақытты жоғалды. Рахмет бүгін келгендеріңізге, алғысым шексіз. Яқымбатты телекөрермен, біздің түйген ойымыз ең бірінші жеке бастың тазалығы, одан соң әрбір көкөністі жылы сумен, ыстық сумен бір-бір жусаңыз, оның өзі артықтық етпейді. Және де иммунитеттеріңізді күшейтетін мықты-мықты тағамдар жеңіздер, табиғи тағамдар жеңіздер, сонда сіздер ауырмайсыздар. Аман болыңыздар, келесі эфирде кездескенше, сау болыңыздар.